Көкшетауға енді тек ПТР анықтамасы бар жолаушылар ғана кіре алады. Аймақтың бас санитар дәрігерінің кезекті қаулысы бүгін өз күшіне енді. Құзырлы органдардың талабы сақталып жатыр ма? Халық қалай қабылдауда? Осы өңірдегі тілшіміз Дамир Берікұлы қазір бізбен тікелей эфирге шығуға дайын тұр. Дамир, армысыз, аймақты дерек көздер жалпы не дейді? Жалпы эпид жағдай, жолаушылар мен көлік қозғалысы жалпы қалай болып жатыр? Қайырлы күн, Жанар. Иә, Көкшетау қаласының айналасына 7 қарашадан бастап 6 бірдей санитарлық бекет қойылған болатын. Ол жерде бүгінгі күнге дейін жолаушылардан тек қана дене қызуы өлшену анкеталық мәліметтері алынып келген болатын. Ал бүгіннен бастап олардан енді басқа облыстардың тұрғындары үшін ПТР анықтамасы талап етіледі. Біз осы санитарлық бекеттер қойылған кезде де тікелей эфирге шығып жағдайды мәлімдеген болатынбыз. Ол кезде де халықпен тілдескен едік. Барлығы дерлік хабардар болып шықты. Енді бүгінгі өзгеріске халық қалай қарап жатыр екен, оны қазір жүргізушілердің өздерінен сұрап білсек дейміз. Бұл жерде қазір жүргізушілерден сұрап білейік. Сәлеметсіз бе? Сіз қай жақтан келе жатсыз? Откуда едете? Мы с Щучинска. Щучинска, да? Білесіз ғой, осында санитарный пост бар екен, иә? Да. Мына облыс тұрғындары хабардар, өйткені бір аптаға жуық уақыт өтті санитарлық бекеттің жұмыс істеп тұрғанына. Ал басқа облыстардың тұрғындары келсе, олармен қандай жұмыстар жүргізіледі, оны осы жерде полиция қызметкерлерінен сұрап білсек. Кешіріңіз, қандай жұмыстар атқарып жатсыздар жүргізушілермен? Бұл постта автокөліктерді тоқтатып тексеріп жатыр. Тұрғындардың пропискасын, яғни тұрғылықты жерін планшетпен қарап жатыр. Медициналық қызметкерлер температураларын өлшеп жатыр адамдардың. ПТР анықтамасын талап етеді деп еді ғой. Тұрғындар тұрғылықты жерлері басқа облыс болса, ПЦР тест обязательно өту керек олар. 3 күн оның несі результаты действует тұрғындарға. Әзірге барлығы өзіміздің облыстың тұрғындары ма, арасында болды ма кері қайтарғандарыңыз? Арасында болды кері қайтарған. Бұрып жереміз қайтан. Басқа планшетпен тексереміз. Басқа тұрғын пропискасы басқа жерде шықса, оны қайтарып бұрып жереміз. Бірден кері кетемелді, қарсылық көрсете ма? Қарсылық көрсетеді кейбірлері, иә. Заңға бағынады. Заңға бағынады, иә. Рахмет сізге, істеріңіз табыс. Сосын сіздер неше сағат істейсіздер, айтпасыз, осы жерде неше сағат тұрасыздар? Біз 2 смена істейміз. Медицина қызметкерлері 3 сменада тұрады. 8 сағаттан, иә. Біз 12 сағаттан ауысып отырамыз. Рахмет, істеріңізге табыс. Мында күн суықта сіздерге де оңай емес. Айта кетейік, қазір Ақмола облысы мынау індеттің қауіптілік деңгейіне қарай сары аймақта белгіленіп отыр. Егер қауіпті вирус күшейіп жағдай ушығар болса, қызыл аймаққа айналып мынау тұрған санитарлық бекеттер блок бекеттерге ауысуы әбден мүмкін дейді мамандар. Жалпы шектеу шаралары санитарлық бекеттермен ғана шектелмейді. Облыс орталығында мәселен қазір бізде кешкі сағат 9-дан кейін көшеде бейберекет жүруге болмайды. Ал Көкшетаудан басқа елді мекендерде кешкі сағат, яғни түнгі сағат 11-ден кейін көшеде бостан босқа жүруге тыйым салынады. Ал жасы 65-тен асқан тұрғындарға сыртқа шықпауға кеңес беріліп отыр. Қоғамдық көліктердің жүріс тұрысында да өзгеріс бар. Мәселен, Көкшетауда қазір қоғамдық көліктер кешкі 8-ге дейін ғана жұмыс күндері жұмыс істейді, ал сенбі күндері таңертең және кешкісін ғана қатынайды. Ал жексенбі күні мүлдем жүрмейді. Біздегі өзгерістер осындай. Жанар, сөз кезегі өзіңізде. Дамир, сізге көп рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Дамир Берікұлы болатын.